Алғашқы фейк тасқа қашалып жазылған, ежелгі заманда екінің бірі жазу сызуды білмейді. Сондықтан халық тасқа жазылған сөз, суретті шындық деп қабылдаған. Шүбәсіз сенген. Ол кезде манипуляция құралы тас болса, қазір телефон, интернет. Технология өзгерді, фейктің мақсаты ше. Ежелде фейк жалған жеңіс жариялауға, билеушінің беделін арттыруға қызмет еткен, ал бүгінде жалған ақпарат кімге, не үшін керек? Осы мәселені түсіндіруге тырысамыз. Саламатсыз ба, сіз No Fake жобасын көріп отырсыз. Фейктің эволюциясын 4 кезеңге бөлуге болады. Ежелгі заманда жалған ақпарат тасқа, монеталарға жазылған дедік. Мысалы, Мысыр перғауыны Рамзес II мен Хет патшалық арасындағы соғыста екі жақта үлкен шығынға ұшырап, бітімге келеді. Бірақ Рамзес II еліне оралған соң Мысырдағы барлық ірі ғибадатханалардың тас қабырғасына жеңіске жеттік деп жаздырады. Тастағы суретте Рамзес II жауды жалғыз өзі жайпап жатқаны бейнеленген. Бұл ғасырлар бойы шындық ретінде қабылданды. Ал орта ғасырларда баспа станогы пайда болды, сондықтан фейк баспа парақшалар арқылы тарайды. Бұл кезеңдегі жалған ақпарат көбіне діни үрейге немесе ақыр заман туралы қауесетке бағытталған. 19-20 ғасырлар газет, радио дәуірінде фейк стратегиялық деңгейге көтерілді. Бұл кезеңде жалған ақпарат саяси ықпал ету және соғысқа қатысты үгіт-насихат, яғни пропаганда жүргізуге қолданылды. Ал қазір ақпараттың негізгі көзі интернет пен әлеуметтік желілер және кейде бұқаралық ақпарат құралдары. Сонымен, фейк бүгін пайда болған жаңа сөз емес, ол адамзатпен бірге дамып келе жатыр. Фейк тек өтірік айту емес, ол нақты мақсатқа жету үшін пайдаланылатын құрал. Бүгінде оны қолдану аясы кеңейген. Фейк табыс табу және алаяқтық әрекет, сатира, ақпараттық соғысқа пайдаланылады. Фейкті алыстан тану үшін осы аталғандардың табиғатын түсіну керек. Табыс табу және алаяқтыққа бағытталған фейк. Қазір бұл сала өте жоғары технологиялық деңгейге жеткен. Бірнеше әдісі бар, мысалы кликбейт және жарнамалық табыс. Бұл фейктің ең көп тараған және жеңіл түрі. Әлеуметтік желілерде атақты әртіс ажырасты, дәрігерлер дерттің емін жасырып келген, немесе баға 2 есеге қымбаттады деген сияқты сенсациялық жалған тақырыптар қойылады. Мақсаты көбірек оқырман тарту, сілтемені басуға мәжбүрлеу. Сайтқа неғұрлым көп адам кірсе, сайт иесі соғұрлым көп жарнамалық табыс табады. Ал біздің қоғамда тақырып айғайлаған арзан материалдарға сұраныс жоғары. Фишинг және жалған ұтыс. Фишинг ағылшыннан аударғанда балық аулау деген сөз, алайда алаяқтар балық емес, адам аулайды. Белгілі брендтің, компанияның атын жамылған акциялар немесе сауалнамаға қатысыңыз, ақша ұтып ал деген сияқты хабарламалар таратылады. Есеп шотыңыз бұғатталды, сіз ұтыс иесі атандыңыз, немесе жеке кабинетіңізге бөтен біреу кірді деген мазмұнда шұғыл хабарлама алған боларсыз. Міне, соның бәрі фишинг әдісі. Мақсат адам туралы жеке мәлімет, ЖСН, логин, пароль немесе банк картасының деректерін ұрлау. Ең қауіпті фейктің бірі криптовалюталық және инвестициялық фейк. Бұл дипфейк, яғни видео фотоны бұрмалау арқылы жасалады. Жаңа инвестициялық жобаға ақша салып, аяқ асты байып кетуге шақырады. Қазақстанда әнші Димаш Құдайберген, прокурор Айжан Аймағанова, кәсіпкерлер Мұхтар Жәкішев, Марғұлан Сейсенбай, Тимур Құлыбаев және Қазатомпром, Қазмұнайгаз сияқты компаниялардың атын жамылған жалған жарнама көп. Алаяқтар адамдарды жиған терген жалған инвестициялық платформаларға аударуға көндіреді. Жұрт небары 50 мың теңге салды, аптасына 500 мың теңге табыстап дегенге оңай сенеді. Өйткені біз Димаш Құдайберген рас айтады, Қазмұнайгаз ұсынса ол шындық деп қабылдаймыз. Олардың сөзі де, өзі де дұрыс деген түсінік қалыптасқан, санаға сіңіп кеткен. Осыны алаяқтар өте тиімді пайдаланады. Ойланып көрдіңіз бе, біз осы неге оңай алданамыз? Бірден байып кеткіміз келеді, медиа сауат төмен, оның үстіне қазір пирамидалар өздерін IT стартап, алтын өндіретін немесе инновациялық технология ретінде таныстырады. Бірақ мұқият болсаңыз, алаяқты алыстан тануға болады. Олар көбіне оңай табыс көзін ұсынады. Үлгеріп қал, соңғы күн, соңғы орын деп шұғыл шешім қабылдауға итермелейді. Үлкен компаниялардың, мемлекеттік органдардың ресми сайтын
айнытпай көшіреді, бірақ мұқият қарасаңыз, әріп қате болуы мүмкін, ақпараттың авторы немесе жауапты адамды таппайсыз. Міне, осыған мән беріңіз, асықпаңыз, бұлар неге соншалықты маған жанашыр болып отыр деп өзіңізден сұрап, сол сұраққа жауап беріп көріңіз. Фейк жаңалыққа қатысты басты қиындық, біз ақиқат іздемейміз, шындық аса қызықтырмайды. Мен мына әдісті ұсынам. Адамнан түсіндіріп беруін сұраңыз. Мысалы, біз киімдегі сыдырма ілгектің қалай жұмыс істейтінін білемін деп ойлаймыз. Егжей-тегжейлі түсіндіріп берші десем, іркіліп қаласыз. Түсіндіруге тырысу барысында адам өз білімінің таяздығын байқайды, рефлексияны іске қосады. Түсіндіру процесі көп нәрсені әшкерелейді. Ал фейкке сеніп, алаяқтың жетегінде жүрген адамды қалай райынан қайтарамыз, қалай көмектесеміз? Мысалы, зейнеткер әкеңіз белгілі бір жалған инвестициялық жобаға сеніп, бар ақшасын аударуға дайындалып отыр дейік. Америкалық профессор мынадай кеңес береді: адамды көндірудің ең жақсы жолы оның өзін өзі көндіруіне көмектесу. Бұл қаншалықты қисынды? Егер адам осы сұрақты өзіне қойса, түсіндіру барысында логикалық сәйкессіздіктерді байқайды. Бірақ бұл үлкен еңбек және жанымызда қатемізді түзеуге көмектесетін біреудің болғаны дұрыс. Сатира – бұл жалған ақпараттың ең қызық әрі ерекше түрі. Оның мақсаты оқырманды алдау емес, күлкі немесе әжуа арқылы қоғамдағы мәселелерді көрсету. Алайда адамдар сатираны шынайы жаңалықпен шатастырып алып отырады. Тіпті ажыратуға тырыспайтындар да бар. Мысалы, Инстаграмда Қазақпарат 24, Көңіл ТВ, Егемен ел, KZ секілді парақшалар сатиралық әрі жалған ақпарат таратады. Олардың әрбір жазбасы көп қаралым жинайды, әлеуметтік желі қолданушылар арасында қызу талқыланып жатады. Казньюз 24 Қазақстандағы ең танымал сатиралық парақшалардың бірі. Мысалы, Қазақстанда тойған несие алғандарға мемлекеттен жеңілдік беріледі, немесе енді мектепте сабақ байтпас бұрын бата беру міндеттеледі деген сияқты посттар жарияланған. Бұған сенген оқырмандар пікір жазады, наразылық білдіреді. Тағы бір мысал келтірейін, Көңіл ТВ парақшасы жариялаған дипфейкке назар аударайық. Енді қала ішінде үлкендер орын бермедіңдер деп таласпас үшін осындай орындығы жоқ автобустар жүре бастайды. Осы ролик 1.200.000 қаралым жинаған. Журналист үлкендер орын бермедіңдер деп таласпас үшін енді қала ішінде орындықсыз автобустар қатынайды дейді. Роликтің астында адамдардың біразы дұрыс болды деп қолдаған, енді біреулер аяғы ауыратын адамдар қалай жүреді деп уайымдап отыр. Профильде жасанды интеллектпен видео жасаймыз деген ескерту бар, оған мән беріп жатқан ешкім жоқ. Адам анализ жасап оқудың орнына реакция жасайды. Реакция позицияны білдіру үшін емес, мазасыздықты азайту үшін қажет. Бұл ішкі шиеленісті жеңілдететін бейсаналы әрекет. Кейбір аудитория жазбаның мазмұны үшін емес, өзін-өзі растау үшін айтысып тартысады. Әлсіз нарциссистік тұлғалық құрылымы бар, әсіресе өзін-өзі төмен бағалайтын адамдар пікірталасқа жиі қатысады. Маманның сөзіне түсінгеніміз, әр адамның ішінде оны мазалайтын үлкен мәселе бар. Оның ауыртпалығы да әртүрлі болуы мүмкін. Іштегі қайнап жатқан қақтығыс, қиындықты жеңілдету үшін көзге түскен ақпаратқа қарсылық не қолдау білдіре жөнелеміз. Бейсаналы түрде әрекет етеді. Мұндайда сатира деген ескерту түгілі, материалдың мазмұны да маңызды емес, басты мақсат жеңілдеу. Ал сыни көзқарасты өшіріп тастаймыз. Тағы бір мысал келтірейін. Өзбекстанда келін енесінің етінен манты жасаған деген ақпарат шықты. Әлеуметтік желіде жұрт бұл оқиғаға да еш күмәнсіз сенді. Ене мен келін арасындағы араздықты әбден талқылады. Алайда Өзбекстанның жоғарғы соты бұл өтірік тергеу деп аталатын тележобадағы эпизод автордың қиялынан туған шығарма деп ресми мәлімдеді. Осыдан кейін жаңа психолог қойған диагнозбен келіспеске амал жоқ. Өйткені біз әлеуметтік желідегі фейк, дипфейкті іздеп тауып, бұл жалған видео, жалған ақпарат, сеніп қалмаңыздар деп материал жариялаймыз. Сол материалдардың астындағы пікірлерге қарасаңыз да, оқырман оны шындық деп қабылдап, қызыл кеңірдек болып жатады. Ақпаратты тексермей, бірден шындық деп қабылдаймыз. Бұл аңғалдық емес, солай тиімді. Күнделікті өмірде әрбір ақпаратты күмәнмен қарау миды шаршатады, сондықтан ерінеміз.
Қорыта айтсақ, бүгінгі фейк бұрынғыдан әлде қайда айлакер және агрессивті. Қаржылық алаяқтар адамның тез байып кеткісі келетінін пайдаланады. Манипуляторлар дін, жер, ұлттық намысқа шабуыл жасайды, ал әзілге негізделген жаңалықтар қоғамда дүрбелең тудыруы мүмкін. Америкалық ғалым Слоуманның пікірінше, бұл жерде сыни көзқарас аздық етеді. Рефлексивті ойлауды дамыту керек. Бірден реакция бермей, кішкене кідіріп, мен мына ақпаратты шынымен түсіндім бе деп сұрау керек. Интеллектуалдық ортада маңызды, ақиқат аса бағаланатын орталар болады. Мысалы, инженер немесе ғалымдардың өмір сүру әдісі фейктен қорғанудың ең жақсы жолы. Инженер қателесуге құқығы жоқ екен түсіне егер ол қателік жіберсе, салған көпірі опырылып құлауы мүмкін. Сондықтан шындықты іздеу шаршататын іс, бірақ көпірі құламау үшін қажет процесс. Егер сізде шындық пен жалғанды ажыратуға ниет болмаса, шындықты іздеуге ұмтылмасаңыз, фейк дамығанның үстіне дами береді. Алдыңыздан шыққан ақпараттың рас өтірігін маңызды болмаса, ешқандай кеңес те, сақтық шаралары да көмектеспейді. Сондықтан алдануға асықпаңыз. Жүздескенше.